Шымкент қаланың геопорталы дайындалып жатыр. Бұл жөнінде Шымкент қаласы әкімінің орынбасары Мәулен Хаймамбетов өзінің инстаграмдағы парақшасында жариялады. Шым шаһардың геопорталы қалада орналасқан әрбір нысан туралы толық ақпарат жинақталатын арнайы сайт болады дейді. Тілші топтамасында толығырақ. Геопорталды кезең-кезеңмен іске қосу жоспарланып отыр. Жыл соңына дейін бірінші кезең іске қосылады деп күтілуде. Онда жер қатынастар саласындағы көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің барлығы енгізіліп, толығымен автоматтандырылады. Яғни қаланың бас жоспары жерге қатысты ақпараттар, мекен-жай анықтамасы қосылады. Сервис арқылы кезгелген қала тұрғыны жер учаскесі туралы, оның кадастрлық құны, кепілдік жарнасы, жер учаскесінің орналасқан жері және өзге де ақпаратты көре алатындай етіп әзірленеді. Сондай-ақ нысанның орналасуы және сол аумақтың даму бағытын көру арқылы кәсіпкерлер өз кәсібін қандай көлемде жүргізу керектігін бағамдай алуына мүмкіндік бар. Одан өзге кәсіпкер немесе инвестордың техникалық шарттарды дайындау және келісу кезеңдерінде өз өтінішін бақылай алады. Ал шырайлы Шымкентте алғаш рет қала ішінен 4-1 жол айрық салынады. Бұл қаладағы көлік кептелісін азайтады. Нысандардың жобалық сметалық құжаттамасы әзір дейді билік өкілдері. Бүгіннің өзінде 2 жол айрықты салатын мердігерлер анықталып қойған. Оның бірін әйгілі BI Group компаниясы жүргізеді. Келесі жылы жол айрықтардың бірі пайдалануға беріледі. Нысандардың құрылысы 2023-2024 жылдарға дейін жалғасады. Гүлсанат Қалмырзағызы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.